Алматылық белсенді Аружан 10 қаңтарға белгіленген мәжіліс пен мәслихат сайлауында бәсеке болмайды деп есептейді. Сөзінше, қазір бар 6 партияда билікке тәуелді және шынайы оппозиция емес. Өзі демократиялық партия құрғысы келетін бастамашыл топтың өкілі. Алдағы сайлауға байкот жариялау керек дейді. Ешқандай да бәсеке болмайды, себебі бәсекеге түсетін бірде бір партия жоқ. Демократиялық партия бастамашыл тобы заңды түрде тіркелуі қажет. Кедергі жасап жатыр, мүмкіндік бермей жатыр. Яғни саяси реформаның жоқ екендігін осыдан байқауға болады. Байкот жариялау үшін барлығымыз алаңға шығуымыз керек, үнсіз отырмауымыз керек. Байкот тұранына тіркелген, сайлауға қатысуға рұқсаты бар жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы да қосылуы мүмкін. Бірақ әлі нақты шешім жоқ. ЖСДП өкілі партияларға тең құқық берілмегенін, парламентте фракциясы бар партиялардың сайлауға тегін қатысатынын, қалғандары әр үміткерге 100-ден 1000 теңге жарна төлеуге міндетті екенін айтады. Бізде мысалы үшін партияны нені төлеу әр кандидатқа ақша төлеуіміз керек 600 мыңнан үстінде. Ал Нұр Отан болсын, басқа екі партия болсын, олар оны төлемейді. Көрдіңіз бе? Бізде уже бастапқы старт возможность бірдей емес. Бірақ та оған қарамастан енді билікке барам, өзім немді еңбегін сірем дегеннен кейін ақша табылып жатыр адамдар, өздерін шығарады ғой енді әркім. Ал бірлік деген атауын кеше ғана адал деп өзгерткен партия азаттыққа ашыла қоймады. Мекенжайын Ротан филиалына тіркелген, бірақ арнайы кеңсесі жоқ адалды іздеп табу да мүмкін емес. Ресми сайты да жоқ. Ұйымдастыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз ғой барлық. Атауын өзгерту туралы біз жаңа кеше саяси кеңестің шешімін шығарды. Енді біз оны заңдастыру үшін жаңа әділет басқармасына құжаттарын дайындап тапсырдық. Қазақстанда бұған дейін өткен парламент сайлауларының бәрін батыс бақылаушылары демократияға сай емес деген. Ел ішіндегі оппозициялық белсенді де алдағы сайлаудың әділ өтетініне күмәнмен қарайды. Бірлік партиясының адал партиясы болуы, бұл енді қолда жасалған оппозицияның елде пайда болғаны, екіншіден тәуелсіз оппозициялық партияларды тіркемеулері, Жанболат Мамайдың партиясы болсын, басқалар Санамар Закированың партиясы болсын, басқа партиялардың болсын тіркелмеуі, яғни олар қорқып отыр. Және де мына қолдан жасап отыр оппозицияны. Сондықтан және де бұрынғы президент сайлауы мен елдегі бұрынғы парламент сайлауларын ескере отыра, бұл сайлаудың әділсіз болмайтынын түсіну керек. Қазақстанда мәжіліс және мәслихат сайлауы қаңтардың 10-ына белгіленген. Орталық сайлау комиссиясы тіркелген 6 партия саяси науқанға қатысады деп мәлімдеген. Кандидаттар түсіну қарашаның 10-ында басталады. Нұргүл Тапаева, Ержан Амырханов, Азат Ньюс.